Жыл басынан бері облыстың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері біршама жақсарған. Бүгінде өңірімізде кәсіпкерлікті дамыту картасы бойынша 19 жоба іске асырылып жатыр. Оған ел қазынасынан бөлінген қаражат та аз емес. Яғни жалпы құны 7 миллиард 400 миллион теңге жұмсалған. Еңбек сүйгіш өңірде жаңадан ашылған жұмыс орындары жыл санап еселене түсуде. Биыл олардың саны 679-ға артып отыр. 2017 жылдың басынан бері облысқа 79-да 4 миллиард теңге инвестиция бағытталды. Былтырғы кезеңге қарағанда бұл екесе артып отыр. Өңірде шағын және орта бизнестің дамуына барлық жағдай жасалған. Қазіргі таңда 11 индустриялық аймақ, 1 арнайы экономикалық аймақ жұмыс істеуде. Батыстан келген басшы бағытынан жаңылыспағанын айтып өтті. Елбасының тапсырмасымен арнайы келген Алтай Көлгінов бүгінгі жиынды екі жақ ішінде маңызды екенін алға тартты. Менің сенімім бойынша бүгінгі кездесуіміз ол міндетті түрде өзінің нәтижесін береді. Себебі оңтүстік Қазақстан облысында көптеген мекемелер бар. Өзіңіз айтқан индустриялық аймақтағы, сонымен бірге өндірістегі жасалып жатқан ірі кәсіпорындар біздің қарашығанақ мекемесіне өзінің өнімін бере алады деген біздің алдын ала жұмыстанған нәтижесі бар. Екі облыс басшыларының көздегені бір болды. Алыстан аттерлетіп жеткен батыс қазақстандық делегациямен бұдан бұлай инвестиция және өндіріс саласы, шағын және орта бизнес, сауда-саттық, туризмді дамыту, ауыл шаруашылығы және денсаулық сақтау салаларында әріптестік жантана түспек. Бұл орайда Кентау трансформатор зауыты мен Қарашығанақ Petroleum Operating кәсіпорны және Шымкент Цемент акционерлік қоғамы мен Бафкерс Хагерс компаниялары ортақ келісім шарт түзді. Өзара әріптестікті арттыруды мақсат тұтқан өңір басшылары оңтүстіктегі бірнеше кәсіпорындардың да жұмысымен танысты. Ағымдағы жылдың көктемінде тәжірибе алмасу мақсатында батыстық делегация жұмыс сапарымен келген болатын. Азамат Жаппар, Владимир Соколов, Нар Ньюс.